Азизлер, ассаламу алейкум, Қарақалпақстан көрсетуі жүді мейман дос көрсетуі, оның айқын мысалы ретінде көрсетуімізге және мейман шақырғамыз, мархамат танысын. Қарақалпақстан Республикасы әділік министрлігінің бас маслахатшысы Айсәнем Абдықадирова студиямызда мейманды. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Айсәнем, студиямызға қош келіпсіз. Рахмет. Келуге бетлағанды ерте таңнан. Әжайып, рахмет. Сізді көріп тұрғанымыздан қуаншылымыз көрсетуде. Рахмет. Жүді әжайып, мінекей ұсы жылдың 8 август күні Өзбекстан Республикасы президенті мемлекетлік ұйым қам шөлкемлерді минет етіп атырған 118 мыңнан артық мемлекетлік бұқаралық қызметшілердің құй статусын белгілеуші қам олардың іскерлігін бірден бір қағидал артикарында тәртіпке салушы мемлекетлік бұқаралық қызмет ақындағы нызам қабыл етілді. Хош, мемлекетлік бұқаралық қызмет дегенімізде нені түсінеміз? Ұлыма өзі бұл не? Ұлыма бұл нызамның мазмұны ақында айтып өтсеңіз. Хақиқатында, су жылдың 8 август күні президентіміз тарапынан мемлекеттік бұқаралық қызмет хақындағы нызам имзаланды. Хам су жылдың 10 ноябр күні бұл нызам күшке кіреді. Енді бұл нызам хақында айтып өтетін болсақ, мемлекеттік бұқаралық қызметі тарауындағы қатынасықларды, яғни мемлекеттік бұқаралық қызмет тарауындағы жәмиеттік қатынасықлар тәртіпке салушы ұлыма қағидалар, мемлекеттік бұқаралық қызметі тарауындағы мемлекеттік ұйым хам шүркемлердің тикарғы уазипалары, уәкіліклері, сонымен бірге мемлекеттік бұқаралық қызметшісінің құқы статусы, олардың құқы міндетлері, мемлекеттік бұқаралық қызметшісінің жұмысқа кіру тәртібі, оларға қойылған талаплар, хамде со мемлекеттік бұқаралық қызметшісінің мемлекет тарапынан со құқы хам социал тарапынан кепілленуі, қорғалуы, кепілленуі, хам бұл нызамда со коррупцияға қарсы күресу, коррупцияның алдын алу ләжлары белгіленіп өтілді. Енді мемлекеттік бұқаралық қызметі дегеніміз өзіне, яғни бұл мемлекеттік қызметтің бір түрі болып есепланып, бұқаралардың мемлекеттік бұқаралық қызметі лауазымларында со мемлекеттік ұйымларының іскерлігін, уәкілдіктерін әмелге асыруда назерде тұтушы хақ төленетін кәсіптік іскерлік болып есепланады. Бұл нызамда со қандай принциптерде әмелге асырылуы белгіленіп өтілген, яғни со мемлекеттік ұйымлардың өздерінің жұмысларын әмелдегі нызамшылық құжеттеріне қатаң әмел еткен халда әділ түрде олардың басты уазипасы халыққа қызмет ету белгіленеді. Сонымен бірге инсан құқылары, еркіндіктері һәм нызамлы мәпілерін қорғау үстін тұрады. Енді мемлекеттік ұйым һәм лауазымлы шақсылар жәмиет һәм бұқараларының алдында жауаплы болып есепланады. Мемлекеттік ұйымлардың жұмыслары ашық айдын әмелге асырылады, һәмде онда қалыс, профессионал қызметшілері жұмыс істейтұғынлығы белгіленіп өтілген. Енді бұл нызам кімлерге әмел етеді, һәм кімлерге әмел етпейтұғыны хақында айтылып өтетін болса, нызамда сол мемлекеттік реестрі жүргізетілуін белгіленген, яғни бұл мемлекеттік реестрге қандай лауазымлар кіртілсе, сол лауазымда істейтұғын мемлекеттік бұқаралық қызметшілеріне әмел етеді. Енді бұл мемлекеттік реестрі президент тарапынан тастықланады, һәм сол мемлекеттік ұйымлардың дәрежесінен келіп шығып, милли, республика, аймақлық, район дәрежесінде сол мемлекеттік бұқаралық қызметшілерінің мамалық тайпасы тикарында топарларға бөлінеді. Енді бұл сол нызамның 8 статьясында мемлекеттік бұқаралық сол қызметі тарауындағы сол уәкілікті, арнаулы уәкілікті мемлекеттік ұйым бұл сол Өзбекстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік қызметлер қызметін рауажландыру агентлігі етіп белгіленген, һәм бұл агентлік сол реестрді жүргізеді. Енді сол яғни сол кімлерге әмел етілуі хақында сол реестрге кіртілген лауазымдарда істейтұғын мемлекеттік бұқаралық қызметшілеріне әмел етеді. Енді кімлерге әмел етпейтұғыны хақында тоқталып өтетін болсақ, сол нызамменен белгіленіп өтілген президент, нызамшылық палатасының депутатлары, сенаторлары, жоғары кеңес һәм халық депутатлары кеңесінің депутатлары,
орайлық сайлау комиссиясының ағзалары, орайлық банк басқару ағзалары, соның менен бір қатарды прокуратура, ішкі істер ұйымлары, Милли гвардия, башхана ұйымларына амели етпей тұғынығы белгіленіп өтілген. Әлбетте, мемлекеттік бұқаралық қызметі тарауында арнаулы уәкілдік ұйым ақында айтып атырсыз. Бұл ұйым ақында кеңірек айтып өтсеңіз, біз тамашалап отырған теле тамашалар. Себебі бұл ахметлі темада. Бұл нызамда жоғарда айтып өткеніндей, 8-ші статьясында, яғни мемлекеттік бұқаралық қызмет тарауларында арнаулы орган, Өзбекстан Республикасы жанындағы, Өзбекстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік қызметін рауажландыру агентлігі белгіленген, яғни агентлігіне белгіленген бұл несін алып бару, хам со агентлік өздеріне со нызамда белгіленген уазипаларды амелге асырлады, хам со реестрді жүргізу со агентлікке жүкілетілген. Әлбетте. Рахмат, Марахулей, сұхбат үшін.